Биыл семей полигонның жабылғанына 30 жыл. Осыған орай Петропавлда ақ орамал акциясы өтті. 1991 жылы 29 тамызда тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев семей ядролық сынақ полигонын жабу туралы жарлыққа қол қойған болатын. Тарихқа зер салсақ, ядролық полигон 18500 шаршы шақырым аумақты алып жатыр. Семей ядролық сынақ полигонының жабылғанына биыл 30 жыл толды. Полигон 40 жылдан астам уақыт сол маңда тұратын халыққа зардабын тигізді. 1949 жылы 29 тамызда полигонда алғашқы сынақ жасалса, 42 жылдан кейін дәл сол күні елдің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен семей полигоны ресми түрде жабылды. В этом году исполняется 30 лет. 29 тамыз тарих бетіне халыққа қасірет пен үміт сыйлаған күн ретінде жазылды. Бүгінде бүкіл әлемде осы күнді халықаралық ядролық сынаққа қарсы іс-қимыл күні ретінде атап өтеді. Еліміз ядролық қарудан ерікті түрде бас тартып, әлемдік державаларда бейбіт өмірге шақыруы адамзаттың болашаққа деген сенімін нығайтты. Біз осыған қатты қуанамыз. Екінші сынып оқып жүргенде сыныптастарымыздың әкесі осы полигоннан келді. Қатты қиналды, ауырды, терісі өспей, сүйектері көрініп тұратын. Енді қазір бейбіт өмір сүріп жатқанымыз, осындай масқараны көрмей жүргеніміз әрине қуантады. Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасымен ұйымдастырылған бүгінгі шара ядролық полигонның құрбандарын еске алу үшін жасалып отыр. Қатысушылардың арасында семей ядролық полигонда қызмет еткен жауынгердің ұрпағы да болды. Менің әкем Балғабай Едеу Семипалатинск ядролық полигонында әскери қызметін атқарды. 2 жыл аралығында қазіргі таңда ол зейнеткер және де үшінші дәрежелі мүгедек. Және де оның денсаулығына ол әрине де әсер етті. Біздің отбасымыз үшін бүгінгі күн өте ерекше. Неге десеңіз, ядролық полигон жабылғаннан кейін біздің әкеміз үйге аман есен оралды. Семей полигоны аумағында барлық сынақтар қатаң құпия түрде өткізіліп келді. 40 жыл ішінде 456 ядролық қару жарылған. Оның 86 әуеде, 30 жер үстінде, 340 жер астында жасалды. Полигонның жалпы аумағы 18500 шаршы метрді құрады. Жылдам тараған радиация осы аумақта тұрған 1,5 миллион адамға зардабын тигізді. Индира Хатқызы, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.